басты ақпарат арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Сомали астанасы Могадишо қаласында болған 4 бірдей жарылыс салдарынан қаза тапқандардың саны 39-ға жетті. Тағы 40 шақты кісі жарақат алған. Бақ өкілдерінің айтуынша марқұмдардың саны әлі де өсуі мүмкін. Бірнеше адам із-түссіз жоғалып кеткен. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлады. Оқиға шаһардағы қонақүй жанында болған. Жергілікті полицейлердің айтуынша тәртіп сақшылары 4 лаңкесті жер жастандырды. Шабуылды Аш-Шабаб жергілікті радикалды тобы мойнына алып отыр. Израиль қаржы дағдарысы алдында тұр. Бұған бюджет тапшылығы себеп. Ресми дерекке сүйенсек, бұл көрсеткіш 2 миллиард долларды құрап отыр. Айта кететін жайт, ел экономикасы өткен жылдары қарқынды дамып, жалпы ішкі өсім өсіп, бюджетке миллиардтаған шекель түскен еді. Салдарынан мемлекеттің кірісі шығыс мөлшерінен асып түсті. Қаражат көп жұмсалғандықтан кіріс азайып кеткен. Өткен жылмен салыстырғанда салықтан түскен қаржы 8%-ға төмендеген, яғни шамамен миллиард долларға азайып отыр. Енді бұл түйткілмен үкімет мүшелері айналысады. Сарапшылардың айтуынша осы орайда билік шығынды азайтып салықты өсіруі мүмкін. Прошли годы, и мы приближаемся к выборам. Сайлау жақындап келеді. Сондықтан үкімет қаржыны аямай жатыр. Салдарынан 2018 жылы бірқатар министрліктің шығыны 2 есе өсіп, ал қорғаныс министрлігі жұмсаған қаражат мөлшері 4%-ға артқан. Семейдегі цемент зауытында жаңғырту аясында құрғақ қоспаларды қаптайтын жаңа жел іске қосылды. Жабдық Германияда жасалған. Бірегейлігі цемент жаңа технология бойынша полиэтилен қаптарға салынады. Герметикалық қаптама қоспаны сақтау мерзімін бірнеше есеге ұлғайтады, дейді мамандар. Желінің қуаты жылына 300 мың тонна цементті қаптауға жетеді. Айта кетейік, бүгінгі таңда зауыттың құрылғанына 60 жыл толып отыр. Осы мерейтойға орай кәсіпорын аумағында салтанатты түрде ескерткіш ашылды. Осыдан 22 жыл бұрын шикізат цехына жұмысқа орналасқанмын. Мен содан бері осы шикізат цехында жұмыс істеп келемін. Мастерліктен бастап, одан технолог жұмысын атқарып келемін. Қазіргі кезде модернизация заводқа жасалынып жатыр. Келешекте де тағы да жақсара береді деген ойдамыз. Түркістан облысының келесі ауданында биыл 11 медициналық пункт ашылып, ел игілігіне берілді. Медициналық тіректердің 4-ті Қошқарата ауылдық округіндегі елді мекендерде бой көтерсе, бір тілек пен Ақтөбе ауылдық округтерінде 4 нысан салынған. Қалғандары Бірлік, Базой және Жүзімдік ауылдарына тиесілі. Бұл медициналық бекеттердің барлығы облыс әкімінің қолдауымен арнайы инвесторлардың қаржысына салынған. Мәселен, 1300-ден аса халық тұратын 5 ауыл елді мекенде пайдалануға берілген медициналық пункт қажетті құрал-жабдықтармен толық қамтылған. Бұнда жүкті әйелдерді есепке алу, балаларға медициналық көмек көрсету және заманауи егу бөлмелері бар. Ал Жамбыл елді мекенінде ашылған мына медициналық тіректі түрік компаниясы неміс технологиясымен салып берген. Жобалық құны 30 миллион теңге. Бұның бізге ең тиімді жері осы елді мекенде қазір 950 халық бар. Сол халыққа медициналық көмектің жақын және сапалы болу үшін осы жерде фельдшер және акушеркалар қызмет жасайды. Бұрын бізде тек фельдшер ғана отыратын бұндай жерде. Сол үшін акушерский бөлме ашылып, жаңағы әйелдер үшін, әсіресе туу жасындағы әйелдер үшін барлық жағдайлар жасалынып отыр. Ертіс өңірінің кардиохирургтері тәжірибелері бойынша шетелдік мамандармен иық тіресе алады. Күрделі жүрек ауруына шалдыққан 7 айлық нәрестенің өміріне араша болуы соның дәлелі. Ақ халаттылар дер кезінде хирургиялық әрекет етіп, баланы Семейден Павлодарға жеткізді. Жергілікті орталықта диагноз қойылып, операция жасау туралы шешім қабылданды. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Зинфира Трофимовтар отбасындағы екінші бала анасы мен әкесі нәрестені 20 жыл бойы күтіпті. Бір ай бұрын Зинфира аса күрделі дертке шалдығып, жағдайы күннен күнге ауырлай түскен. Алдымен демікпе пайда болып, кейін салмақ қосуды тоқтатыпты. Абырой болғанда дәрігерлер шұғыл түрде хирургиялық көмек көрсетіп, баланың өмірін сақтап қалды. Қызым айынан ебәрі 200-300 грамм салмақ қосып отырды. Әлсіреп тыныс алуы қиындады. Бұл дерттің алғашқы белгілері еді.
операциядан кейін жағдайы жақсарды. Тәбет ашылы бойнақсы келет. Көңілді. Дәргерлерге айтар алғысым шексіз. Жүрек ауруы жаңа туған балалардың 0,2%-де ғана кездеседі. Мәселен, орташа есеппен 3000 бала дүниеге келсе, осындай патология 1-2 нәрестеде ғана анықталады. Бірге операция жергілікті кардиохирургиялық орталықта бірінші рет өткізіліпті. Операция барысында сырқат ағзасының температурасы төмендетіліп, жүректегі қан айналымы тоқтатылған. Күрделі ақау барысында осындай әдіс қолданылады. Мамандар Земфираның өмірі үшін 4 сағат бойы күресті. Қорқыныш болды. Бала 6 айлық. Өте нашырлауы болды. Жүректі нашырлауы болды. Содан біз көп операция, көп сағат өттік біз. Сосын біз реанимацияда көп жұмыс істедік. Баланы емдедік, өкпені жанашар болды, сосын инфекция болды. Содан бәрін біз емдедік, Құдайға шүкір, бала аман қалды. Операциядан кейін қыз бала 2 апта бойы жан сақтау бөлімінде жатты. Дәрігерлер күні-түні нәрестенің басы қасында болды. Енді бұл қиындықтардың бәрі артта қалды. Баланың денсаулығына еш қауіп жоқ. Земфираны үйінде әкесі мен ағасы тағатсыздана күтуде. Біздің клиника жоғары технологиялы құралдармен жабдықталған. Олардың көмегімен аса ауыр халдегі балаларды аман алып қалуға мүмкіндік бар. Жуырда өкпе гипертензиясы дертін емдеуге қажет жабдық сатып алынды. Мамандарда шетелдік әріптестерімен тәжірибе алмасу мүмкіндігіне ие. Қазіргі таңда кардиологиялық орталықта жүрек операцияларының барлық түрлері жасалады. 6 жылдың ішінде 25 инновациялық технология енгізіліп, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының стандарттарына сәйкес қызмет көрсетіледі. Бүгінгі күнге дейін 19 мыңнан астам адам емделіп жазылды. Операциялардың жарысына жуығы ашық жүректе орындалады. Павлодар кардиохирургиялық орталығында 6 жылдың ішінде 15 мыңнан астам операция жасалды. Олардың 700-і нәрестелердің туа біткен жүрек ақауларына тиесілі. Осы уақыт аралығында ақжелеңділер қауымы операциялардың 20-ден астам түрін жасаудың әдіс тәсілдерін меңгерді. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, Хабар 24, Павлодар. Ақтауда Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы жасанды қол ойлап тапты. Бұл 16 жастағы Назира Қыдырбаеваның алғашқы ғылыми жобасы. Жас өнер тапқыш жасаған қол протезінің өзгелерден ерекшелігі құрылымы қарапайым және қолжетімді. Бір протезге 25 мың теңге ғана жұмсалған. Мүмкіндігі шектеулі жандардың өмірін жақсартуды мақсат тұтқан оқушы болашақта бұл құрылғылардың өзге де өлшемдерін жасап шығармақ. Шалғайдағы шағын ғана ауылда туып өскен Назираны мүмкіндігі шектеулі жандардың тағдыры көбірек толғандырған. Ақтаудағы зияткерлік мектебіне қабылданған соң ол жасанды қол техникасын зерттей бастайды. Ұстаздарының көмегімен жақында ең қарапайым қол протезін жасап шығарды. Қысым тетігі кәдімгі фольгамен белсендірілген көмірден тұрады. Бұл жерде қолданатын қысым датчигін біз адамның қолына орналастырамыз. Яғни бұдан қысым түскен кезде, яғни адам қолын жұмған кезде ол бұлшықеттер ісінеді. Және сол ісінген уақыттағы мәнді бұл қысымда жіп есептейді. Бұны Arduino Uno платформасына микроконтроллерге жібереді. Және микроконтроллер бұл мәнді градусқа айналдырып сервомоторға жібереді. Және сервомотор келген градусқа сәйкесінше бұл қолды жұдыраққа жұмады немесе ашады. Жас өнертапқыштың туындысы нарықтағы протездерден 20 есе арзан. Ол бұл жұмысына 25 мың теңге ғана жұмсапты. Сондай ақ кез келген бөлігі сынып қалған жағдайда үшті принтерінен шығарып қайта бекітуге болады дейді Назира. Мүмкіндігі шектеулі жанның өзінің былайша айтқанда қалауына байланысты, бұның мысалы мына жерде көрсетілген түстерін өзгертуге болады немесе өлшемін өзгертуге болады. Яғни әр адамның қолы әртүрлі болғандықтан бұның өлшемін өзгертуге болады. Және менің бастапқы бұл протезім, яғни орта жаста үлкен ер адамның қолына сәйкес келетін, көп кездесетін өлшемдердің бірі қылып алып таңдаған болатынмын. Озат оқушы болашақта бұл жобасын заңды түрде бекітіп, мүмкіндігі шектеулі жандардың пайдасына асырмақ ниетте. Сондай ақ өзге де дене мүшелерінің протездерін жасап шығаруды көздеп отыр. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев және Сұңғат Төлебаев, Ақтау, Хабар 24. Талдықорғанда Европалық білім халықаралық орталығы ашылды. Ол Евроодақ пен Орталық Азия елдері университеттері ректорларының форумы барысында құрылды.
Илья Жансугров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде өткен болашақтың жоғарғы оқу орындары цифрландыру және академиялық дәстүрлер атты халықаралық жиында жоғары оқу орындары сандық жүйеге көшіру жайы талқыланып, бірлескен оқу бағдарламалары қабылданды. Қос дипломдық білім беру шетел университеттерінен Қазақстандағы жоғарғы оқу орындарының ресми орталықтарын филиалдарын ашу жайы қаралды. Бізге беретін мүмкіндік, біз бүгін осы форум аясында Европалық орталық білім орталығын ашып жатырмыз өз университетте. Сол білім орталығы арқылы шетелдік студенттер мен түлектерді осы біздің вузға тарту мәселесі. Сондықтан да енді бүгінгі форумның аяғында меморандумға қол қоямыз. Оны кейін барып осы орталық арқылы сол жұмыстарды іске асырамыз. Ақтаудағы көпқабатты үйлерге QR-кодты тақтайшалар орнатылып жатыр. Онда тұрғындарға қажет ақпарат сандық үлгіде жазылған. Алдымен арнайы мобильді қосымшаны смартфонға жүктеп алып, тақтайшаға ұялы телефон камерасын бағыттауы қажет. Құрылғы QR-кодты оқыған соң, сол үйге коммуналдық қызмет көрсететін мекеме мен учаскелік полиция бекетінің байланыс нөмірін көрсетеді. Сонда Post.kz сайтына сілтемеге өту арқылы коммуналдық төлемдерді онлайн төлеуге болады. Айта кетейік, QR-кодты тақтайшалар орнату шығынын пәтер иелері кооперативі көтереді. 26-шы шағын аудан толықтай біздің жаңа идеямызды қабылдап, өздері бастау алды. Салдымызда 27-ші микрорайондар бар, бүткіл қалаға орнатамыз деп жоспарлап жатырмыз. Қазіргі таңда 6 үй қондырылды, болашақта осы әлде 40 үйге тапсырыс алынды, енді жұмыстар жасалып жатыр. 19-шы ғасырда Ресей отаршылдық саясатына қарсы шығып, қазақтың мүддесін қорғаған аузы дуалы ақын Абыз Шортанбай жыраудың туғанына биыл 200 жыл. Осыған орай Қарағанды облысының шет ауданында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қайраткердің ескерткіші күрделі жөнделіп, маңай абаттандырылды. Оған жергілікті қазынадан 4 миллион теңге қаржы бөлінген. Енді аудандық музейге көрнекті ақынның есімі берілсе, нұр үстіне нұр болар еді дейді Шортанбай жыраудың мұраларын зерттеуші жазушы Камил жүністегі. Қазір мұражайда қайраткер мінген пәуеске ол пайдаланған су диірмен басқа да құнды дүниелер сақтаулы. Көп нелері әлі зерттелуде, әлі зерттелуде табылады. Шортанбайды мен екірек кітабын қайтадан шығарттым. Мынау Қошқа Кемеңгеровтің бір жазбалары қолыма түсті. Қарасаңыздар, жұрттың арасында әлдер сөзді көп екен. Біраз өлеңдерін тағы да тауып алдым. Енді қайтадан шығарса да болар еді. Әрине, үлкен мәселе Шортанбай жыраудың атындағы музей 18-ші Шортанбайдың атында тұрды. Аты алынып қалды. Алып тастаған басшы көз жоқ, көрдіңіз бе? Енді соны қайтадан қалыпта келтірейік десек, үлкен проблем болып тұр қазір. Астана опера Генуяда өнер көрсетті. Әртістер алдымен көше бойында Абай операсынан үзінді орындап жұртшылықты таңырқантты. Толығырақ Италиядағы тілшіміз баяндасын. Бұл Абай операсының Италиядағы тұсаукесеріне жұрттың назарын аударуға арналған шара еді. Астана опера Карло Феличи театрындағы гастролін осы атақты қойылыммен бастады. Қазақ операсының жауһарларын көрсету үшін Генуяға 300-ден астам маман барды. Мұхтар Әуезовтің ұлы шығармасын музыка тілімен жеткізуге тырыстық. Екінші жағынан бұл қойылым Қазақстанның рухани байлығын көрсеткен жолдауымыз болған. Карло Феличи театры 19-шы ғасырда салынған. Өнер ордасы екінші дүниежүзілік соғыстан кейін жабылып, ұзақ уақыт жөндеуден өтті. Бүгінде театрдың үлкен залына 2000 көрермен еркін сияды. Бұл сахнада әлемнің талай танымал тұлғалары өнер көрсеткен. Астана опера, Нойлер Карло. Абай операсына келетін болсақ, бұл репертуардағы ең зор қойылым деп ойлаймын. Ол қазақ халқының дәстүрін көрсетеді. Генуя тұрғындары үшін тап осы спектакльді көру қызық болады деп санаймын. Билеттердің дерлігі сатылып кеткенін білемін, мұнда бүкіл Италиядан адамдар келеді. Жергілікті көрермен қойылымның мағынасын түсіну үшін арнайы субтитрлер дайындалған. Жалпы бұл қойылым әлемнің 40 елінде көрсетіледі. Бұл ғажап қойылым. Сценографиясы, кейіпкерлері, киімдері, айрықша дауыстары таң қалдырды. Біз көз үйретіп тыңдап жүргендерімізден бөлек, сахнада болып жатқан оқиға да өзінше ерекше. Қазақстандық театрдың гастролі мұнымен шектелмейді. Жақында өнер ұжымы Италия жұртын Бетховеннің әйгілі нөмір 9-шы симфониясымен қуантпақ. Жасын Біркенов, Малика Назарова, Нұрсұлтан Заманбеков, хабар 24, Генуя, Италия. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.